Qorqalжын ауылының тумасы, бокстан КСРО спорт шеберлігіне үміткер 70-ке жақындап қалған Қабдолла Шайкин кезінде өзі білім алған мектеп гимназияда жасөспірім спортшыларды жаттықтырады. Шәкірттердің алды талай жарыстарға қатысып, жеңіске жетіп жүр. Бүгіндері оның қарамағында 20-ға жуық оқушы бокс өнерін үйренуде. Қазір көбіне мына разбикаларды залда жасаймыз. Үште сосын мына жақта үш жерде. Бүгін рекемнің көп рахмет ол кісіге. Осылай ұйымдастырып. Қабдолла ағайға мен 2 жылдан бері кежім. Боксты 2 жыл бойы маған жақсы үйретіп келеді. Карантин біткеннен кейін Алла қаласа біз жарыстарға, үлкен-үлкен жарыстарға қатысамыз. Елдар, Нұрәділ, Аят деген балалар бірге мықты дайындаламыз. Қорғалжын мектеп гимназиясы талай талантты боксшыларды қанаттандырған қара шаңырақ. Білім ошағының бүгінгі басшысы Нұрлан Тәжин де шағын ғана бокс залында маңдай терін төккен шәкірттердің бірі. Тұлпар ойнаған жерде түк қалады деген осы болар. Қорғалжын мектеп гимназиясының балауса боксшылары осы жертөледе жаттыға жүріп, қалалық және облыстық жарыстарға дайындық жасауда. Олар карантин бітісімен өздерінің күштерін байрақты бәсекелерге көрсетеміз деген үмітте. Қалымбек Мұхамеджанов, Сабырбек Құлатайұлы, Алмас Сәдуақасов, Арнай Көкше, Ақпарат спорт үшін Қорғалжын ауданынан.